Поэзия. Мені мен егіз бе едің? Мені сен сезесің бе? Неге іздедім? Алауыртқан таңдардан сені іздедім. Қарауытқан таулардан сені іздедім. Сені іздедім. Кездескен адамдардан, бұлақтардан, бақтардан, алаңдардан, шырақтардан, оттардан, жалаулардан. Сені іздедім жоғалған замандардан. Сені іздедім досымнан, қасымнан да. Ақша бұлттан іздедім жасыннан да. Сен бе дедім ақ нөсер ашылғанда, қызыл жасыл шұғыла шашылғанда, көкжиек пен көкжиек қосылғанда. Махаббаттан іздедім, сағыныштан, арманымнан іздедім алып ұшқан, сәттерімнен іздедім жаңылысқан, сені іздедім жадырау жабығыстан. Сені іздедім зеңбірек күрсілінен, күннен, түннен, гүлдердің бүршігінен, қуаныштан, түршігу, күрсінуден, жүректердің іздедім дүрсілінен. Сені іздедім сезімге у шараптан да, минуттерден іздедім сағаттан да. Сені іздедім, іздеймін тағат бар ма? Сені маған егіз ғып жаратқан ба?